Ассаламу алейкум. Ағайын. Біз бүгін Шымкент қаласының тұрғындары, белсенділері Қаратау аудандық сотынан шығып, біз бүгін Шымкент қаласы әкімдігін сотқа берген болатынбыз. Митингіге жауапты кешіктіріп берген үшін. Сол соттан шыққан халық мұны осы жерге жиналып, мынау Қытай экспансиясына қарсылық ретінде және мына Жаңаөзен халқына қолдау ретінде мына сосын саяси тұтқындардың бәрін босатуды талап етіп өзіміз енді жиналған адам енді аздау болып тұр енді әрине 55 сауатқа қарсылық жаңағы өзіміздің ой пікірімізді айтсақ деп осында келіп отырмыз мына Шымкентте ордабасы алаңы Жалпы осы саяси жағдайға байланысты өз ой пікіріңізді айтсаңыз елдегі. Саяси жағдайға байланысты қалай өз еркін айтуға болады? Біз билік деп жатырмыз ғой, биліктің көптеген шешімдеріне біз келіспейміз. Неге дейсің ғой? Мысалы, қазіргі нақты осы атып көтеріп отырған Қытайдың елдер арасында заводты кіргізу, содан кейін мына халықтардың құқығын бұзып митингке шығуға рұқсат бермеу, елдерді қабылдамау. Біз дәл қазір мына біздің өзімізде де біз бір екі рет әкімнің алдында болдық. Әкім өмір айтқанын орындамайды, істемейді, соның осындай шешіліп жалғасып жатыр. Біз енді мына қазіргі осы заманға жалпы қазақстан халқының көтеріліп қолдап жатқанын қолдаймыз. Жаңаөзен туралы айтып жатыр, халық шығып жатыр дейді. Бізге Қытайдың заводы не керек? Қазірдан жұмыссыз жүр. Мысалы, соларға жұмыс тауып берсін. Бірде бір осы уақытқа дейін 30 жылдың ішіндегі жұмыс істеген бір завод фабриканы біз білмейміз, көрген жоқпыз. Істеген өнімдері қайда? Менің атым тілеулес, қайырлы тілеулес, заңгер, осы қоғамдық бірлестігінің мүшесімін ғой. Біз қала тұрғындары, Шымкент қаласының тұрғындары, азаматтар, осы көшеге келіп тұрған азаматтар кешегі өткен Жаңаөзендегі өткен акцияны қолдаймыз. Мынау Қытай экспансиясы тоқтатылсын. Біздің экономикамыздың жартылайынан көбін қытайлар жаулап алды осы уақытқа дейін. Не деген мына барлығы мұнай зауыттар, мұнай кен орындары, кешегі ғана Қарағанды ең соңында берген кен орны, вольфрам шығатын жер, сол жердің барлығы біз өзіміз неге өзіміз игеріп, өзіміз неге қолға алмаймыз? Қытай тоқтатылсын. Ертең Қасым Жомарт Тоқаев президентіміз Қытайға жол сапарын тоқтатылсын. Тағы да бір қояр тілек арызым бар, талабым бар. Қытаймен мысалы осы уақытқа дейін қанша рет қаржы алды, сол қаржының келісім шартын жариялы етсін. Ол келісім шартта не кепіл тұр, біз халық білмейміз. Бізді көзімізді байлап қойған кішкентай жаңағы көз ашылмаған мышықтай сияқтымыз. Біз бәрін білуіміз керек, жариялық болу керек. Сол Қытайменен біздің мемлекеттің арасындағы құрылған келісім шарт сол жерде кепілдіктенеді, соны біз білгіміз келеді. Мен Қытайдың экспансиясына қарсымын, тоқтатылсын. Жалпы мына Назарбаевтың саясаты ол бастан дұрыс емес. Ол бастан. Ол экономиканы тек қана анау шетелдік инвестицияны мен экономиканы дамытпақшы. Біреудің ақшасымен, біреудің байлығымен. Ол дұрыс емес. Біздің өзіміздің байлығымыз жетеді. Ешқандай инвестиция керек емес. Инвестициялық капитализм ол отарлаудың жаңадан ойлап табылған түрі. Назарбаев осыны біле ме, білмеймін. Білсе де білмегенсің, білгісі келмейді. Оның саясаты дұрыс емес. Мына жер асты байлығын бар мемлекет қайтару керек. Қайтару керек. Мына Қытаймен келісім шартын жою керек. Қарызды қайтару керек Қытайға. Қарызын қайтарып, ешқандай тек қана дипломатик қатынасты орнату керек. Сауда саттық. Дұрыс. Ешқандай экономикалық байланыс болмау керек Қытаймен. Дұрыс айтасыз. Дұрыс, дұрыс. Осындай. Тағы да айта беріңіз, айта беріңіз. Ол соны келген, оның ол өзгеру үшін мына сайлау жағын өзгерту керек,
сайлау заңын өзгермесе, ол осы не биліктің несі жалғаса береді саясат. Осы саясатты өзгертіп, сайлау заңын өзгерту керек. Демократиялық құқықтарды шектемеу керек. Осылай болу керек. Так, мен айтайын дегенім, осы қазіргі мынау біздің елімізге кіргелі тұрған мына Қытайлардың 55 сауатына мен түбегейлі қарсымын. Мен емес, мынау осында тұрған бүкіл Шымкент халқы қарсы. Бүкіл Қазақстан халқы қарсы. Құрысын, олар кірмесін, бізге керек емес. Біздің ауамызды ластайды. Ол Қытайда ең істен шыққан, ең артта қалған заводтар. Олар қазіргі біздің мына өмір саласына сай емес олар қазір. Сондықтан оның бізге керегі жоқ. А может өкіметтер өздері жоғары жақта бірдеңе өздері келіскен шығар. Ол келіскенімізге керек емес. Кіргізбейміз. Кірмесін. Өкіметтен, президенттен бәрінен талап етеміз соны. Сондықтан біздің қазақ халқы талап етіп тұр бұның барлығын деп түсініңіздер. Мен біз қарсымыз түбегейлі. Қарсымыз баған. Қарсымыз. Қарсымыз. Шымкентбай Бөртебай. Мен айтайын. Үстенге бересің. Қарсымыз. Мен Шымкент қаласының тұрғыны Рустем Ашықтаев. Бүгін негізі біз бір соттан шығып тұр едік. Ол осы сөздерімізді осы митингіге рұқсат сұрағанбыз. Ол митингіге бізге жөн жосықсыз отказ бергеннен кейін сол әкімшілікті біз сотқа бергенбіз. Данияр ағаларымыз, Күлтай бәріміз. Енді бүгін оның представителдері келмегендіктен сол жерде алғашқы тыңдалым болды. Содан шығып келіп жатқан бетіміз. Кешегі мынау Жаңаөзен халқының да Қазақстанға үндеуі тарап жатыр. Бәріміз көріп жатырмыз оны. Біз сол Жаңаөзен халқын қолдаймыз. Жалпы бұл бүкіл қазақтың ойында жүрген нәрсе бұл. Қытай экспансиясына қарсылық. Оны үкімет өзінің деңгейінде түсініп дұрыс шешім қабылдайды деген ойдамыз негізі. Бұл Қытайға 51 заводсыз-ақ өзімізде сол заводтарды соғуға болады деп ойлаймын. Өйткені бүкіл қазақтың балдары сол жерде жұмыс жасап жатқан. Келсе көп болса ақшасын құяр, сол ақша деген өзімізде де шығу керек деп ойлаймын мен. Мынау жемқорлықты жоятын болсақ. Бұл бастамасы деп ойлаймын. Бұл ары қарай да халық осы санаспаса, бұдан ары қарай да күшейе береді деп ойлаймын мен. Сондықтан дұрыс шешім қабылдайтын шығар үкімет. Жаңа мынау не деп ойлаймыз. Сосын митингіге рұқсат беретін шығар деп ойлаймыз мынау. Кешегі жолдауында Тоқаев мырзаның өзі де айтып отыр ғой, митингілерге рұқсат береміз деп. Сол митингілерге рұқсат берілсе, осы халық ойын сол рұқсат берген алаңында жиналып, сол жердегі айтуға болады. Демократия жолға түсеміз деп ойлаймын. Мен енді айтайын дегенім, мынау осы 30 жылдан бері қанша байлығымыз бар, қанша завод ашты. Назарбаев өзіміздің президентіміз қанша завод ашты. Сол заводтың қа біреуі жұмыс істемейді. Әдей банкрот қылды ма осы Қытайдың 55 заводын кіргізу үшін? Ал енді Қытайдың 55 заводы кіргеннен кейін бұл бірте-бірте қазақ екке жарылады. Қытаймен ауыз жаласатын, Қытайдың сөзін сөйлейтін, Қытайға сатылатын қытайшыл қазақтар шыға бастайды, көбейе бастайды. Сөйтіп бірте-бірте ұлт ретінде жойыламыз біз. Халық екке жарылады уже. Бірте-бірте. Өйткені мынау Шелде де уран заводы ашылған екен, қарап тұрсақ анау охранниктер өзі қазаққа атылып автоматымен жолатпай журналистерді сөйтіп жатыр қазірдің өзінде. Бастамай жатып әшейін. Енді бастады. Ал егер 55 завод мына Шымкенттің өзін, Шымкент қаласының өзін осы постер завод асырап келген Совет үкіметі кезінде неше жыл бойы 6 жыл. Ал егер 55 завод кірсе, әр қалаға 2 заводтан түссе Қытай асырайды көзде Қазақстанда. Қытай асырайды деген Қытайға құл болдым деген сөз. Енді жерінен айырып ертең ұрпағымыздың Қытайға құл болып 15-20 жылдан кейін уже бітті уже. 15 емес 2 жыл кешіксек болды. Уже біз Қытайға экспансиясына ұшырап Қытайланып кетеміз, жоғалып кетеміз. Жұтылып кетеміз Қытайға. Соны ойлану керек. Соған мынау барлық бәрі қорқады, тек қана мен үкімет жұмысынамын ғой дейді. Біреу мұғалім қорқады, біреу кембеда істейді, біреу милицияда істейді. Жоқ, мен жұмысымнан айырылып қаламын, мен жұмысымнан ұшырып жібереді, бастығым өлтіреді, құртады. Сөйтіп әшейін басын тіккен адамдар ғана жүрді, ал жұмысын ойлап жүргендер, өзінің жаңағы нәпақасын ойлап жүргендер ешнәрсе айта алмай ауыз жабылып отыр. Соны бүкіл халық, бүкіл қазақ еті қарсы екені белгілі, бірақ үндей алмай отыр. Соны біз енді барлығымыз қарсы Қытайдың заводын кіргізбеуіміз керек. Бұл деген астыртын бейбіт жолмен, саяси жолмен жаңағы жұмсақ күш саясаты арқылы жаулап алайын деп отыр Қазақстанда, Қытай елі. Рахмет. Атжиен Молдабек, Сәдібек. Шымкентте тұрамын.
Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, қазақ елі, қазақ жері. Қазақтың намысы мықты, ұлты рухы жоғары ұл-қыздары. Біз қазақ халқы Қытайға қарсымыз. Қытайдың да кіретін зауыттарына. Бұл 55 завод деп отыр ғой, негізінде бұл 55 жоба. Ал 51 завод ол. 51 заводты Назарбаев. Назарбаев осыдан 3 жыл алдын 51 заводқа қол қойған. Осында апрель айында, сәуір айында Асқар Мамин халықпен санаспай, халыққа ештеңе айтпай, Қытайдың 55 жобасына қол қойған. Ол 51 завод бөлек ол. 51 завод кіреді, ертең 55 жоба. 55 жоба 27 миллиард, 27,5 миллиард долларға қол қойылған. Ол ертең елімізге, жерімізге Қытай кіретін болса, Қытай басатын болса, ол арзымаған өзіміз 10-11 миллион қазақпыз. Бар жоғы. Ертең күні олар біздің қызымызды алады, басқа болады. Біздің елімізден азаматтығын алады. Алдағы уақытта бір 5-10 жылдың ішінде біз Қытайдың құрсауына кіріп жұтылып кетейін деп тұрмыз. Ел арасында іріткі түсе бастайды. Құрметті қазақ халқы, намысы бар, ұлттық рухы жоғары. Мен қазақпын, елімді, жерімді қорғай аламын, ұрпағымның болашағына алаңдай аламын деген әрбір қазақ Қытайдың экспансиясына қарсы тұрыңыздар. Бұл Қытай бізге ешқашан достық жасамайды Қытай. Бұл қара Қытай қаптаса, білесіздер не болуымызды. Сондықтан қазақ халқы көтер басты. Жатпаңдар, тізеден тұрыңдар. Қашанға дейін жата береміз? Жетер осы уақытқа дейін. Мына қазіргі мына шіріген режимнің саясатымен біз 30 жылда дамыған жоқпыз. Озық елдер қатарына қосылдық дейді, біз керісінше тозық елдер қатарына қосылып кеттік. Сондықтан құрметті қазақ халқы, міне түбегейлі күніміз екі сиырға қарады. Өздеріңіз көріп біліп отырсыздар. Сондықтан құрметті қазақ халқы, тұрыңыздар, көздеріңізді ашыңыздар. Қытайға қарсы шығыңыздар. Қытай бізге ешқашан дос емес. Алға Қазақстан! Біз Қытайға қарсымыз! Қарсымыз Қытайға! Біз Қытайға қарсымыз! Ержан Блаш көтерген мына Қытайдағы қазақ қандастарымыздың мәселесін айтқым келіп кетіп жатыр. Қытай осы жедел түрде соны тоқтатылсын. Біздің Қазақстан егер осындай жағдай жалғаса беретін болса, Қытайменен қатынасы үзіліп, Қытаймен қатынасы тоқтатылу керек. Қазақстандық сөйлердегі қазақстандарының барлығы босатылсын үйрену лагерлерінен, жіберілсін. Бізге сосын мына Қытайдың именно осы заводтарының орнықтылатын картасын көрсетсін бізге. Халықпен санасын, картасын көрсетсін, соны тоқтатамыз. Әр облыста қанша не бар. Ой, Қытайдың ескі заводтары деп отыр да бұны, ол ескі завод емес. Ол Қытайдың экологиясына ең қауіпті заводтар. Сондықтан олар бізге алып келіп, біздің халықты уламақшы. Сондықтан ойлаңдар. Завод желеу. Ол завод деген желеу, ол Қытайдың өзі кіруі бізге. Біздің мынау осыншама ұланғайыр жерімізді ақнайзаның күшімен, білектің күшімен алған ата бабаларымыздың ертең күні қарғысына қалмай, ертең күні ұрпақтың алдында қара бет болмай ағайындар. Құрметті қазақ халқы, ояныңыздар, көздеріңізді ашыңыздар, тұрыңыздар. Ертең күні ұрпақтың алдында мына Қытайға құл болып жатса, артымызда не деп қарғайды? Көріңдер, өкілдер, атаңа нәлеттер, осындай кезінде неге шешіп бере алмадыңдар? Қайда жүрдіңдер дейтін болса, не деп, кім не деп жауап береді? Ойланыңыздар, қазақтар, кішкене тұрыңыздар орындарыңызда. Кредитке екі сиыр алыңдар деп жариялады өзі, өз аузымен. Ал кредит деген бұл мұсылман бойынша мынау мешітте имамдардан сұрады, кредиттің ең үлкен күнә. Кредитке екі сиырды алғанмен бір сиырын сауып өзің ішесің, бала шағаның екінші сиырын сүтін сауасын дейді. Ол 5 литр 5 сиырдан берсе, 5 литр сүтті 150 теңгеден сатсаң қанша болады? 7500 бола ма? Бір айға шағып жіберсеңіз 750. Бір айға шағып жіберсең 7500 теңге. Ол ана қатаға қосатын ақшаның бір сиырында несін жаба алмайды, жем шөбін есептемеген өзінде. Сонда ол қалай есептеді, қалай, қандай осы уақытқа шейін 30 жыл бойы біз оны басымызға көтеріп патшамыз деп жүрген, қандай есепте дұрыс айта алмай тұр ғой. Ал кредитке кіргізейін деп тұр тағы да. Екі сиыр кредитке алыңдар, банк дейді. Ал банкім банкісі, сол өзінің банкісі, кез келген банк. Одан кейін бұл Қытайдың заводын кіргізуі, мысалы бірте-бірте бейбіт жолмен астыртын қазақ ұлтын жаулап алу деген сөз ол. Бейбіт жолмен жаулап алу деген сөз. Және мына мұнайда да қанша
қанша жерді уже акциялар алып қойған дейді мұнайда. Оның бәрі ешкім есептеп атқан жоқ, ешкім қарап атқан жоқ. Біз қарсымыз Қытайдың 55 сауатының кіруіне, олардың жаулап алуына біз қарсымыз. Қазақ елі барлық елі қарсы. Біз оны айтып көрейінші. Мынау жоғарыдағы отырған министерство болсын, басқа да болсын, сендер қазақсыңдар ма әлде білмедік қазіргі таңда. Сендер қазаққа жараса, қазаққа тән бір қылықтарыңды көріп тұрған жоқпыз сендердің. Бір жалғыз бір диктатордың мүддесі үшін бір диктатордың халқымызды қанша қанап, тонап, мына қытайларды кіргізіп, енді соңында бізді Қытайға жығып беріп, Қытайын азаттық бақсыңдар. Сонда сендер қандай қазақсыңдар? Мансап үшін, өздеріңнің жеке бас мүдделерің үшін халықты қинауды, қанауды, тонауды и халықты мынадай Қытайдың астына жығып тоқтатыңдар. Біз Қытайға қарсымыз. Біз қазір мынау жай ғана өзіміздің осы Шымкенттегі былай көзі ашық азаматтар әлі миллиондап шығады халық. Сонда не істейсіңдер сендер? Сендердің жоғарыдағы отырған, сендердің басшыларың, сендер мүддесін қорғап жүрген диктаторларың қашып кетеді ертең. Халықтың арасында қалатын сендерсіңдер. Сондықтан халықпен санасыңдар, халыққа қосылыңдар. И халықтың мұң мұқтажын тыңдаңдар. Мұң мұқтажын тыңдай алмайтын болсаңдар, кетіңдер толық, босатыңдар орындарыңды. Бізге керек емес сендер сияқты мына қазақ сататын сатқындар. Қытай экспансиясына қарсымыз! Қарсымыз! Сондықтан мына халық осындай жағдайға жетті, бәрі жұмыссыз қалды. Мысалы Шымкенттің өзінде алысқа бармай ақ бірнеше завод бар. Мысалы жәндегі жүн мата шығаратын фабриканы алайық та, оның өзі өнімі жоқ ол жерде. Бүкіл мақтаның бәрі біздің оңтүстікте өндірілген, оңтүстімей қалды. Сондай осы кетіп жатыр. Енді қай әріп өзін алайық? Бұның мысалы қазір мына коммуналдық төлемдер болсын, содан кейін жәрдемақы сырғабана дейді. Мына пенсияны жинағанда ақша алып көрді, оны кім жеп кетті? Ешкім білмейді. Оның бәрі қай жаққа кетті? Миллиардтаған ақшалар жоқ болып кетті. Міне қазір енді тағы да нені қолданып жатыр. Ертеректе мынандай әңгіме айтылған. Мысалы әрбір Қазақстанның азаматына ақша саламыз, сол ақшамен өзінің барып емделеді қалаған, мемлекеттік па, жекеменшік па деп. Содан кейін үндемей қалды. Біздің менің запросым болды осы жөнінен, бірақ оған ешкім жауап бермейді. Болды, рахмет. Біз Шымкент халқы, Шымкент халқы, Жаңаөзен халқыны қолдаймыз. Қолдаймыз! Бүкіл Қазақстан Жаңаөзен халқын қолдаңдар. Қолдаймыз! Қазақстанның елі жері бізге керек. Алға Қазақстан! Алға Қазақстан! Ертең ұрпақтарымыздың қамы үшін біз Қытайда ешқандай завод салуына, олардың экспансия жасауына ешқандай жол бере алмаймыз. Ертең ұрпағымыз үшін, ұрпағымыздың ертең қорбақ құлбақ жоғалып кетпес үшін, жойылып кетпес үшін, Қытайға жұтып кетпес үшін біз қарсымыз! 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 Ал ағайын, біз енді осымен Жаңаөзен халқына қолдауымызды аяқтаймыз. Мынау енді қазақ халқының алдында екі вариант бар. Тарихи сәттің алдында тұрмыз да, біз мына Қытай экспансиясына жұтылып солардың құлы болып кету. Екінші мынау Назарбаевтың шіріген жүйесін бейбіт жолмен ауыстыру. Екі жол ғана бар бізде. Ол осы алдағы осы бір жылдың ішінде ма ол шешілуі тиіс нәрсе. Сондықтан мына келген азаматтарға қолдау білдіргендерге рахметімізді айтамыз. Біз Жаңаөзен халқымен біргеміз. Елдегі барлық саяси демократиялық күштердің бәрін қолдаймыз. Ұлттық ұпайын түгендеп жүрген барлық азаматтарды қолдаймыз Шымкенттің халқы. Келесі сот 13-ші қыркүйек жұма күні сағат 3-ке белгіленді. Сотқа келіп қолдау жасаңыздар. Шымкент қаласы әкімдігін сотқа беріп жатырмыз. Митингіге рұқсатты кешіктіріп берген үшін, заңды сыйламаған үшін, шешімін заңсыз деп тану туралы. Сол сот залына келіңіздер, қолдау білдіріңіздер ағайын. Жақсы, рахмет. Демократиялық қоғамда, әділетті заманда митингілерде, бейбіт митингілерде жолығайық.
сау болыңыздар, аман болыңыздар. Жаңа өзіндіктерді қолдаймыз. Сау болыңыздар, қазақ халқы. Сау болыңыздар, сіздермен біргеміз. Жаңа өзен халқы сіздермен біргеміз. Жаңа өзен, Шымкент, жаңа өзенмен бірге. Біргеміз. Біз ерте миллион боламыз, ерте миллион.